қайырлы таң көрермен. Бүгін итті жалына серік еткен кинолог мамандардың қызметімен жақынырақ танысатын боламыз. Ал енді құрметті кинологтар, иттерді қарадыңдар ма бәрің? Бәрі дұрыс па? Бүгінгі біздің мақсатымыз әркім өз бағыты бойынша жұмысты адал атқаруды сұраймын. Әркім өз бағыты бойынша жұмыс істесін. Елімізде осыдан 17 жыл бұрын алғашқы кинологиялық қызмет орталығы құрылды. Мұнда арнайы дайындықтан өткен иісшіл иттерді құқық қорғау органдарының мамандары түрлі қылмысты ашу ісіне пайдаланады. Кинология деген ол айтып өткенде бастап айтып өтсек, ол қылмыспен иттің көмегімен ит арқылы иттің көмегімен күресу. Себебі бұл жерде бірнеше бағыт бар. Мысалы, есірткі іздеу, жарылғыш зат іздеу бойынша жұмыс істейді иттер, із бойынша иттер жұмыс істейді, сонымен адарологиялық зерттеу бойынша иттер жұмыс істейді. Одан да басқа жаңа шабуылдаушы иттер дайындалады, барлаушы иттер дайындалады. Сол сияқты бағыттар бойынша иттер жұмыс істейді. Рас, лежит. Орталықта жұмыс істейтін тәжірибелі кинологтардың бірі Райымбек Омарханов. Оның неміс овчаркасы бірнеше қылмыстарды ашуға тікелей атсалысқан. Төрт аяқты жануардың тілін табу үшін оларға ерекше күтім керек, әрі уақытылы көңіл бөлу қажет. Сондықтан иттің дайындығына көп уақыт арнаймыз, дейді инспектор. Бұл менің итім. Аты граф болады. Осы жақын арада екеуміз қылмыскерлерді ұстадық тонау кезде. Біздің негізгі жұмыс істейтін бағытымыз адам іздестіру. Құрметті көрермен, қазір мен осы жердегі итке тәжірибе жасайтын боламын. Менің қолымдай есірткінің баламасы. Оны қазір көрікке жасырамын. Собака в возрасте 5 лет. Бұл 5 жастағы ит. Ол есірткі іздеу бағыты бойынша жұмыс жасайды. 2016 жылы автобус көлігінен 100 граммға жуық үлкен көлемде есірткі заттары табылды. Оны осы иттің көмегімен ұстадық. Жалпы кинология орталығында иттер 2 айлық кішік кезінен бастап барлау іс-әрекетіне үйретіледі. 4 аяқты сақшылар мұнда 8 жасқа дейін қызмет етеді.